Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы Солтүстік Америкадағы тәуелсіздік үшін күреске ақштың құрылуына арналады. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Бірінші сұрақ: Англияның Солтүстік Американдық отарларындағы әлеуметтік экономикалық жағдайы. Екінші сұрақ: отарлардағы британдық саясат. Үшінші сұрақ: Американдық ағарту, Америка Құрама Штатының құрылуы және конституцияны қабылдау. 1492 жылы Американың болғаны туралы ортағасырлық Европада Христофор Колумб Вест үнді аралдарына барғаннан кейін, 1493 жылы екінші сапары кезінде қазіргі уақытта Ақшқа тиесілі Пуэрто-Рико аралына жеке қоныстанғаннан кейін белгілі болады. 1498 жылы алғашқы британдық зерттеуші Джон Кэббот қазіргі Жаңа Англия жағалауларына теңіз саяхатын жасайды. 1513 жылы испандық теңізде жүзуші Хуан Понсе де Леон Флорида жағалауына жетеді. Европалықтардың келуімен ақштың отарлық тарихы басталады. Солтүстік Америкадағы отарлардың негізі батыс Европадағы буржуазиялық қатынастардың алғашқы қорлану үдерісінің пайда болуымен байланысты жүреді. 16 ғасырдан бастап отарлауды Испания, Франция, Англия, Нидерланды елдері жүргізеді. Олардың ішіндегі ең берігі ағылшын қоныстанушылар болады. Мұның себебі Англияның әскери қуаттылығымен және отарлау сипатымен түсіндіріледі. Англияда алғашқы қорлану үдерісі өте қарқынмен өтеді және шаруа мен колониялшылардың көп бөлігінің кедейшілік күйге түсуімен қабаттаса жүреді. Америкаға қоныстанушы адамдардың тасқыны көптеп кетеді. 17-ші ғасырдың басында Солтүстік Американың қалың орман басқан Атлант жағалауына Англиядан қоныс аударушылар келеді. Ағылшындардың тұңғыш мекені болған Джеймстаун 1607 жылы салынады. Жағалауға француздар мен голландық отаршылар да келіп орналасады. Солтүстік Америкаға ағылшындардың алғашқы тұрақты қоныстануы 1607 жылы Виргиния аумағындағы Джеймс өзенінің сағасында басталады. Қоныстанушылар алтын іздейді. 1620 жылы Кот мүйісінің жағалауына Англиядан діни қудалаушылықтан қашқан пуритан тобы әкеледі. Олар жаңа Англияның отарына бастама болған жаңа Плимутты құрайды. Біртіндеп Атлантикалық жағалауда 13 отар. Қандай отарлар? Жаңа Англияның солтүстік отарлары Нью-Гэмпшир, Массачусетс, Коннектикут, Род-Айленд, орталықтар Нью-Йорк, Пенсильвания, Нью-Джерси, Делавэр, оңтүстік Виргиния, Мэриленд, солтүстік және оңтүстік Каролина, Джорджия пайда болады. Отарлар пайда болған аумақта үнді тайпаларының екі ірі тобы өмір сүреді. Олар иракездер және алконгиндер. Үнді тайпалары алғашқы қауымды құрылыста өмір сүреді. Олардың жалпы саны 200 мың адам болады. Отарлау нәтижесінде үнділердің көп бөлігі өз аумақтарынан ығыстырылып, олардың территориялары жаулап алынады. Алғашқы отарлар ағылшын компанияларының пайда табу және баю мақсатымен құрылады. Европадан мұхитқа қашқан қоныстанушылар феодалдық деспотизмнан құтылуды іздейді. Буржуазиялық қатынастардың қалыптасуында басты рөлді пуританизм атқарады. Ұсақ фермерлік шаруашылықтар қалыптасқан жаңа Англияда буржуазиялық қатынастардың дамуы үшін өте қолайлы алғышарттар қалыптасады. Біртіндеп олармен байланыса отырып, үй өнеркәсібі дамиды. 17-ші ғасырдың екінші жартысында капиталистік мануфактуралар пайда бола бастайды. Капиталистік өндірістің бастапқы көзі болып табылатын алғашқы қорлануы Солтүстік Американ отарларында бірнеше ерекшеліктерге ие болады. Олардың ішіндегі ең маңыздысы ақ және қара құлдықты пайдалану үшін біраз әрекеттер жасайды. Салықтар енгізіледі. Ағылшын королі губернаторлар тағайындап, көптеген жерлерін чиновниктер мен лордтарға бөліп береді. Көптеген салықтар сөзсіз әртүрлі наразылықтар туғызады. 1676 жылы Бэконның басшылығымен еркін жер иелену және әділетсіз салық жүйесін жоюды талап еткен Виргиния фермерлерінің көтерілісі 1689 жылы жер және сауда аристократиясына қарсы Нью-Йорктегі Лейслер басшылығымен көтеріліске әкеледі. Отар мен метрополия арасындағы қайшылықтар аграрлы мәселелермен қатар сауда экономикалық мәселелерге қатысты туындайды. Ағылшын буржуазиясы отарды шикізат көзі ретінде және өнеркәсіп тауарларының өтімділік үшін нарық ретінде қарастырады. Меркантилизм доктринасына сәйкес отарға әкелінетін ағылшын тауарларының ақша құны шығаратын шикізат құнынан асып кетеді. Бірақ солтүстік пен оңтүстік отарлары капиталистік даму жолында
Яғни метрополияның өзі сияқты дамиды. Америкалық буржуазиялық кәсіпкерлері кеме жасау, темір жасап шығаратын өнеркәсіптерде ағылшын буржуазиясымен бақталастыққа түсе алады. Англия отарлардың экономикалық дамуынан қорқып, Америкада өнеркәсіптің және сауданың дамуын тежеуге тырысып бағады. Көптеген үкімдер шығарады сөйтіп. Буржуазиялық дамуға Англияның әкімшілік саясаты да кедергі жасайды, өйткені ол өзінің қол астында отардың саяси өмірін бақылап отырады. 18-ші ғасырдың ортасында 13 америкалық отардың саяси ұйымдасуында көптеген ортақтық болады. Король көптеген отардың губернаторларын тағайындайды, олардың қолында атқару, сот және жоғарғы сот шығару билігі болады. Отар ассамблеясы кеңестерден тұрады, яғни жоғары палатадан. Оның мүшелерін губернатор ақсүйектерден тағайындайды, сайланушыларға мүліктік цензіз енгізіледі, сайлау ашық түрде жүргізіледі. 1775 жылы 13 ағылшын отарында тұрғылықты халық үнділердің саны 2,5 миллион адамға жетеді. Оның ішінде 500 мың қара нәсілді құлдар болады. 18-ші ғасырдың ортасында аумақтың, тілдің, экономикалық өмірдің ортақтығы отарлардың шаруашылық мүдделері жаңа буржуазия ұлтының құрылуына әкеледі. Отарлар арасында сауда байланыстары дамиды. Солтүстік отардан оңтүстікке астық, балық және өнеркәсіп бұйымдары әкелінеді. Бірыңғай ішкі нарық құрылады. Ұлттық қалыптасу үдерісі иммигранттардың тарихи тағдырларының ортақтығына американдық жерде 2 ғасырға таяу бірігіп өмір сүру тәжірибесіне негізделеді. 1773-1775 жылдар революцияның қалыптасып келе жатқан жылдары болады. Метрополия өзінің провинциядағы бақылауын жоғалта бастайды. Отаршылардың қысыммен таушын заңын жойса да, ағылшындар отарлардың келісімінсіз салынған салықтарды төлету әрекетін қоймайды. Осы мақсатпен шай заңы қабылданады. Ост үндік компаниясының отарларға әкелетін шайына салық салынады, яғни отарлардың өзін-өзі басқару органдарынан парламенттік биліктің үстемдігін көрсеткен әрекет болады. Бұл заң отарларда тағы наразылық туғызады. 1773 жылы желтоқсанда Бостон шайы көтерілісі болады. Ақш елтаңбасының бірінші нұсқасын көріп отырсыздар, бостандық статуясын көріп отырсыздар, алғашқы отардың туын көре аласыздар. 1775-1783 жылдары тәуелсіздік үшін соғысы қарсаңда Солтүстік Америкадағы европалық державалардың отарларын картадан көре аласыздар. 13 отардың орналасқан жерлерін. 1775-1783 жылдардағы тәуелсіздік үшін соғыс және ақштың құрылуын картадан көре аласыздар. Тәуелсіздік үшін соғыстың басталуы. 1774 жылы бірінші континентальды конгресс Филадельфияда жиналады. Англиямен қарым-қатынасты үзбей, ал оның саясатын айтпай. Конгресс адамның өмірге, бостандыққа, меншікке табиғи құқықтар туралы декларация қабылдайды. Халықты ағылшын тауарларына байкот жариялауға шақырады. Ағылшын үкіметі бұл шотландықтардың, ирландықтардың, қаңғыбастардың және сотталғандардың ұрпақтарының жинағымен келіссөз жүргізгісі келмеді. Колонистер қарулы отрядтар құрып, қару-жарақ жинай бастайды. Томас Джефферсон дарынды ойшыл, гуманист, ағартушы, саясаткер, қорғаушы және құлдықтың қарсыласы. Өмір соншалықты қымбат, ал әлем соншалықты қажет. Олар үшін қышын жырмен және құлдықпен төлеуге дейін баратындай деп шешуші әрекетке шақырады. 1775 жылы 19 сәуірде қарулы күрес басталады. Ағылшын отряды Конгорда қаласындағы отарлардың жасырын қару-жарақ қоймасын жою туралы бұйрық алады. Бұл операция кезінде британдықтар 8 адамды өлтіріп, 10 колонистерді жарақаттайды. Кері жолда колонистер британдықтарға шабуыл жасайды, осылай тәуелсіздік үшін американдық соғыс басталады. Бір-біріне қарсы патриоттар мен лоялистер шығады. Тұрақты армия құру және оған басшылық ету үндістер мен француздарға қарсы соғыс қимылдарында қолбасшылық тәжірибесі бар бай виргиндік пландатор Джордж Вашингтонға тапсырылады. Отарлардың халқы Англиядан тәуелсіздікті жақтаушылар патриоттар көпшілігі және тәуелсіздікке қарсы лоялистер. Ағылшын тәжінен үлкен жер иеліктерін алған ақсүйектер, Англия шіркеуінің дінбасылары, отарлық әкімшіліктің шенеуніктері және Англия мен сауда қатынастарымен байланысты саудагерлердің бір бөлігі болып бөлінеді. Джордж Вашингтон ағылшын королі 3-ші Георгке қарсы шығады.
1776 жылы 4 шілдеде Филадельфияда мәжіліс жасап отырған Конгресс Англиядан бөліну туралы декларация қабылдайды. Декларация тәуелсіз мемлекет Америка Құрама Штаттарының құрылғанын жариялайды. Оның авторы Томас Джефферсон болады. Ол үшін Англия мен алшақтық тәуелсіздіктің жетістігі және халықтың үстемдігі мен адамдардың табиғи теңдігі қағидаттарына негізделген мемлекет құрудың құралы болады. Тәуелсіздік декларациясында халықтық егемендік принципі, қандай принцип, билік халықтан шығу керек деген принцип, және халықтың өз құқықтарын бұзатын билікті құлату құқығы жарияланады. Декларация адамдардың теңдігін және өмір, бостандық, бақытқа ұмтылу сияқты бөлінбейтін адам құқықтарын жариялайды. 4 шілде декларацияның қабылданған күні жыл сайын ақшта тәуелсіздік күні ретінде атап өтіледі. Суреттен Вашингтондағы Томас Джефферсонның ескерткішін көре аласыздар. Қабырғада декларацияның кіріспе бөлігінде көре аласыздар. Барлық адамдар тең жаратылған және жаратушыдан бөлінбейтін құқықтарға ие. Олардың қатарына өмір, бостандық және бақытқа ұмтылу керек. Бұл құқықтарды қамтамасыз ету үшін адамдар арасында өз билігін басқаратындардан алатын үкіметтер құрылады. Егер үкіметтің бұл формасы осы мақсатқа зиян тигізсе, адамдар оны түзетіп, тіпті мүлдем жойып, жаңасына алмастыра алады делінеді АқШ-тың тәуелсіздік декларациясында. АқШ-тың тәуелсіз декларациясының авторларын көре аласыздар. Томас Джефферсон мен Джон Адамс. Алғашқы АқШ-тың елтаңбасы АқШ-тың алғашқы туы. 1776-1777 жылдардағы соғыс қимылдары. Соғыс қимылдары елдің солтүстігінде жүреді. Ағылшын әскері негізінен жалдамалылардан тұрады, олар еш ынта жігерсіз соғысады, отаршылар әскері үлкен қиындықтарға тап болады. Жауынгерлердің дайындығы нашар еді, қару-жарақ жетіспейді, бірақ олардың жауынгерлік рухы жоғары болады. Отаршылардың шашыраңқы нашар дайындалған отрядтарынан армия құру кезінде Джордж Вашингтон темір тәртіпті орнатады. Алайда азық түлік, киім-кешек, дәрі-дәрмек жетіспейді. Американдықтар аурудан көптеген сарбаздарды жоғалтып алады. Соғыстың бетбұрыс кезеңі Саратогадағы шайқаста басталады. 1777 жылы қазан айында ағылшын әскері қоршауда қалып, тізе бүгуге мәжбүр болады. Джордж Вашингтон Саратогада ағылшын әскерлерінің капитуляциясын қабылдау сәтін көре аласыздар картинадан. Соғыс кезінде үкімет лоялистердің ірі жер учаскелерін тәркілеп, оларды шағын учаскелерді сатуға рұқсат береді. Алиган тауларының ар жағындағы елді мекендерге тыйым салуды заңсыз деп жариялайды. Ұсақ жер иелері жалға алу үшін ақша төлеуді тоқтатады. Томас Джефферсон батыс жер қорынан кез келген жетіспейтін жерді тегін беруді ұсынады. Соғыс қимылдарына солтүстік Америкадағы барлық 13 ағылшын отарларының отрядтары қатысады. Канада қоныстанушыларының азаттық күреске тарту әрекеттері сәтсіз аяқталады. Соғыс кезекпе-кезек сәтті өтеді, бірақ Европадағы жағдай шиеленісе түскендіктен Англия соғыс қимылдары үшін үлкен армия жібере алмайды. Тәуелсіздік үшін соғыс кезінде АқШ Америкаға әскер жіберген Франциядан қолдау табады. Испания мен Голландия Англияға қарсы соғысқа кіріседі. АқШ-қа қатысты достық ұстанымды Теңіз ханымының әлсіреуіне мүдделі Ресей қабылдайды. Еуропалық елдерден американдықтарға көмекке 7000 ерікті келеді. 1781 жылы британдықтардың негізгі күштері Йорктаун маңындағы американдықтар мен француздарға түзе бүгуге мәжбүр болады. Бұл тәуелсіздік үшін соғыстың соңғы шайқасы болады. Англия жеңіске ұшырайды, АқШ-тың жас мемлекеті жеңіске жетеді. 1783 жылы АқШ пен Англия арасында тең құқықты бейбітшілік келісіміне қол қойылады. Онда Англия АқШ тәуелсіздігін мойындайды. Англия мен АқШ арасында бейбітшілік келісіміне қол қою сәтін көре аласыз картинадан. Сол жақтан үшінші отырған Бенджамин Франклин. Тәуелсіздік үшін соғыс ұлт-азаттық мән мен сипатқа ие болды. Өйткені ол колониялардың патша мен ағылшын ақсүйектерінің билігіне тәуелділігін жояды. Сонымен қатар ол революция болып та саналды. Өйткені ол республикалық жүйені құрып, басқа да түбегейлі өзгерістер жасайды. Американдықтар ағартушылық қағидаттарына сәйкес өз мемлекетін құруға ұмтылған алғашқы ұлт болады. Алайда оңтүстік штаттарда қара нәсілділер қолдауы сақталады. Үндістер әлі де өз жерлерінен қуылады, көптеген кедейлердің өмірі қиын болады. АқШ конституциясының қайнар көздері француздық ағартушылық идеялары, Монтескенің идеялары, британдық заң үстемдігі дәстүрлері, жеке бас бостандығы Джон Локтың, сондай-ақ американдық саясаткерлер Мэдисон, Гамильтон және басқа да негізін қалаушы әкелер де болады.
Нақ осылар конституция жобасын дайындауға қатысады, ал Мэдисонды Америка конституциясының философы деп атайды. 1787 жылы АқШ конституциясын қабылдаған конституциялық конвент шақырылады. АқШ конституциясы американдық халықты биліктің қайнар көзі деп жариялайды. Биліктің бөлінуін бекітеді. Қандай билік бөлінеді? Атқарушы 4 жылға сайланған президент, заң шығарушы ұлттық конгресс, өкілдер палатасы мен сенат. Және сот, жоғарғы сот. Әр штат үшін айтарлықтай дербестік сақталады. Сонымен қатар жеке заңдардың болуына жол беріледі штаттарға. АқШ мемлекеті федерация принциптерінде құрылады. Филадельфия жаңадан құрылған мемлекеттің астанасы болады. АқШ-тың тұңғыш президенті болып, тәуелсіздік үшін соғыстың батыры Джордж Вашингтон сайланады. 19-шы ғасырдың басында Испан отаршылық империясы Америкада 10 миллион квадрат километрден астам аумақты құрады. Сан-Францискодан Горн мүйісіне дейін созылған аумақтар. Картадан көре аласыздар. Қорытындылайық. Ұлыбританияның солтүстік америкалық колонияларындағы революцияның жеңіші АқШ-тың өмір сүруінің бастамасы болады. АқШ-тың тәуелсіздік декларациясында буржуазиялық қоғамның негізгі құндылықтары жарияланады. Отарлық езгіден босатылған АқШ тез арада Ұлыбританиямен және Нидерландымен экономикалық жарысқа қосылады. 100 жылдан кейін оларды басып озады. АқШ конституциясы өз заманының алғашқы құжаты болады. Ол адамның табиғи құқықтары мен биліктің бөлінуі туралы алдыңғы қатарлы әлеуметтік ойларға қол жеткізуге негіз болады. Бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ. Ағылшын отарларының экономикалық және саяси дамуы. Екінші. 18-ші ғасырлардың 70-ші жылдарындағы метрополия мен отарлар арасындағы қайшылықтардың шиеленісуі. Үшінші. Тәуелсіздік декларациясы және тәуелсіздік жолындағы күрестің басталуы. Төртінші. АқШ конституциясының қабылдануы. АқШ-тың құрылымы. 5-ші тәуелсіздік жолындағы күрестің қорытындылары және тарихи маңызы. Әдебиет. Негізгі әдебиеттер беріледі. Бұл әдебиеттерді университет кітапханасынан тауып оқи аласыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.